Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Алаңыздар жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Аға, қалай, амансыз ба? Не жаңалықтарыңыз бар? Жаңа чатты оқып отырсам, біраз жаңалықтар бар ау деймін. Сол осы жаңалықтар туралы айтып кетсеңіз. Әрине, мынау қазіргі қиямет мезгілі уақыт қысқарды. Уақыт қысқарғаннан кейін біздің қазір таң атады, күн батады, сондай жылдамдыққа түсті, бірақ енді соған байланысты бұл уақыт неге қысқарды? Біз сол мына қысқа уақыттың ішінде мына қуатты артты. Қуат немен байланысты? Алланың сөзімен, үнмен байланысты. Яғни Алланың жер бетіне түсіп атқан үні, үкімдері, үнінің қуаты артты, көбейді. Сосын әр адам өзінің тағдырына, өзінің бір басқа бір түсінбей жүрген жағдайларына осынан бір сол үнді ала береді. Яғни рухани ояну деген осы да қиямет мезгілі, Құдай рухани оятып жатыр халықты. Соған байланысты мына тазару жүріп жатыр. Бұл тазару жүру Алланың құдіретті қолы. Ең бірінші мынау жаратылыс қой. Жаратылыс Алланың өзінің сол құдіретті қолы Алла Тағала беріп жатқан, Алла біздерге көрсетіп жатқан барлық үні осы әуел жаратылыс арқылы бейнеленеді. Қазір мына күн аптап ыстық болып жатыр. Енді 60 градусқа дейін ысиды деп отыр. Сонымен бірге бізге келген хабар бойынша мынау оңтүстікте Шымкент, мына Түркістанда толассыз жауын жауады. Толассыз жауын жауады. Неге Шымкент десе, Шымкентті жалпы мына оңтүстік облыстарда мына қара нәсілге жалғану бір өте тез болғанда бізге мынау біздің ойлаймыз ғой, мына орысқа жақын мына Ақтөбе бар, мынау осы біздің солтүстік өңірлер бар ғой, бұлар қара нәсілге жалғануға бұлардың мүмкіндігі былай қарағанда, оңтүстікке қарағанда аз. Себебі қара нәсіл деген не? Ол мынау арабтармен байланысты, мына төменгі осы ол қара нәсіл деген мынау жыл жерде тұратындар ғой, жыл жақтан сосын қара нәсіл мына қытайлармен байланысты. Бұлар осындай қара нәсілге жалғану мүмкіндігі, сондықтан мына жылдан тез жалғанады. Сол қара нәсілдің несі мынау қазір атыңды қазақшала деген кезінде бірден сол миллионға дейін жұрттың бәрі ықыласты болып мына опты епті алып тастап мына орыстан ажыруға ықыласты болды да, ол орыстан біз ажырасақ біз кейін қарай мына қара нәсілге тартыламыз. Орыс біздің Европамен арасындағы көпір ғой. Біз қазір Европаға тартылып тұруымыз керек. Өйткені білім, ғылым бәрін соны енді мынау латын таңбасына көшу деп осы қара нәсілге осының бәрі мына оңтүстік өңірден шығып жатыр да. Сол оңтүстік өңірден шыққан ғалымдар, оңтүстік өңірден шыққан осы ел билеушілер солар білдіріп жатыр мына. Ақын жазушылар сондықтан қазір енді оңтүстік өңірден сол қара нәсілден ажыратуға толас жаңбыр жауады. Сонымен бірге жер анадағы біз қазір біз жерге қуат өндіруіміз керек. Қазақ халқы, біз өзбек халқына қарағанда өзбек халқы қазір біз 300-ден 400 етті неге тез көбейіп кетті? Өзбек халқы жерге қызмет ететін халық та. Ол министрі болсын, ол әкім болсын, олар кетпен ұстайды. Ана өзінің жер арқылы тазаруға олар сондай бейім халық та. Сондықтан өзбектің ол жағына бізде артықшылық көп. Ал біз қазақ халқы қазір есігіміздің алды тал егуге де ерініп тек бізге тек дайын мал жай жіберіп соған бейімделіп қалғанбыз да, мал арқылы біз жерден қуат аламыз да, сосын жерге онша қарамаған. Сол біздің сол нәсілдер қайтып қазір осындай жерге біз қуат қоса алмадық, біз жерді өңдей алмадық, соны сөйте сөйте жерден табанын азырады. Осыған байланысты жер ана қазір біздің қара қуаттарымыздың тазарудан үлгере алмайды. Осы мына күннің ыстық болуы, ауа райының өзгеруінің бәрі осы біздің қазақ халқын өзінің мына жалқаулығымыздан, біздің дінімізді, ата салт дәстүрімізді бұл заманға қарай меңгеруден бас тартуымыздан. Яғни біз қазір дәстүрге құштарлығымыз бар, бірақ біз оны бұрынғы заман тұрғысында бағалаймыз да. Жоқ, бүгінгі заманға бейімделу керек. Қазір мына техникаға байланысты, өндіріске байланысты, мынау әртүрлі осы білімге байланысты біз осы заманға лайықты біз өзіміз бейімделуіміз керек. Бірақ оған лайықты бейімделуді бұны біз несінен аламыз? Біз ана дін болса шариғатты аламыз арабтан. Мынау бүкіл мынау философия, психология болса, адамды қалай өзін тануы болса, біз Европадан аламыз. Міне осындан біз адасамыз да Құдайды ұмытып кеткеніміз да. Бұл жерде бізге Құдай өзінің үнін, сөзін, яғни біз Құдайдың беріп жатқан таза ақылын, үнін, ойын, нұрын біз неге айналдыруымыз керек?
Яғни беріп ады ғой таза ақылды. Ақыл қалай? Біз сөзге айналдырымыз ке соны. Қандай жағдайлар мен қандай ескертулері батыр. Сол сөзді енді оның ішінен біз керегін сол пайдаланып, біз оны амалға айналдырымыз керек. Мысалы, сол көл түсіп атқан сөздің бәрін, ол маған да, я басқаға да бәріне бірдей лайықты боламыз. Өзің әр сөздің өзің егесі бар да. Тағдырына байланысты. Сол сөз көбеюі керек мінекей. Оны шындық келтіру деген Құранда. Тақуалар негізінде шындық келтіру деген. Сол шындық келтіруге байланысты қазір мына жаңбыр, толасы жаңбыр жауады, тазарады өзімен. Бір, сонымен бірге мынау неде солтүстікте ерте қыс түседі бейін. Қар ерте түседі, ызғар алдымен суық болады, халықты сондай әуел ерте бастан кейіндіреді мінекей. Бұл да болды, бұл да біздің мінекей тазарымызбен бұл ажырау. Сосын мынау батыс пен шығыс ынтарда үнемі жел соғады да жұрт желден мезбіп кетеді әбден. Үнемі көні жел менен жұрт ақырында сол Алла тағалаға жалынып сұрайтын болады. Мынау желден мезі болған соң жұрт тәубеге келе бастайды да. Алла тағала осы мына бізге желің тоқтат деп, өйткені күн көрістің көзі қиындап кетеді ғой. Бұл бір, енді өзіміздің халықтың ішінде қазір мына аптап ыстықтан жұрттың бәрі қана бірден салқынға құмар, суға түсіп жатыр, ол киініп, қорғанып, қайта тегілеп, іштегін қоса шығарудың орнына біз қана жалаңаштанып, қайта шешініп ұстап жатырмыз. Осының бәрі мінекей ауру туындатады, небір жазылмайтын аурулар басталады. Мына диет мен тері құрғап, осындай құрғақтық ауру, терінің құрғауы, сосын мына қазір жалаң бас жүреді, сонан ішке мына сырттағы, мына сырттағы аптаптан қашқан, мына қаралықтар адамға төбесі арқылы орай алып өнеді жалаң бас жүргеннен, ішке жүрек кеніп жатыр. Сонан жұртта арпалыс басталып жатыр қазір. Өзін өзін, ол оның кілтін енді не істеймін, біреулер осындай өзін бақытсыз сондай сезінеді. Әртүрлі бір күйге түседі де, сосын не істейді, оның бәрі ана тамақты көбірек жесе, немесе бір жаңағы бір ойнап күлсе, зина сол сияқты анау тұрған біздің қарама қарсылықта ол да күшейіп жатыр мінекей. Осындай бір қазір ақ пен қараның арпалысы жатыр. Сонымен бірге қазіргі мынау біз енді ел биліктің жағдайын ескертіп жатырмыз қайта қайта. Бұл ел билік дұрыс Тоқаев енді қарасаң жаман адам емес қой енді. Ол тектің тұқымы, әкесі жазушы болған, ол өзінің өзінде ойындағы жүрді, кімнің Нұрсұлтанның қателіктерін бәрін көріп жүр қанша дегенмен. Сол енді соны түзегісі келіп, бір жағынан мына әбілезіптер, қарсы партиялар сынап жатыр. Соны түзеткісі келіп, қалай соны жақындатқысы келіп, сондай амалдар жасап жатыр. Бірақ бұның бәрі құдайсыз, қорайсынбай деп, ең бірінші біз неден бастауымыз керек? Біз рухани эволюциядан бастауымыз керек та. Халыққа қазіріміздің дініміз, мына дін масқабымыз дін емес. Дін масқап қазір өзінің жұмысын атқарып болды, керінше ол қасіретке айналып жатыр қазір. Керінше халықты рухани тежеуші күшке алып, ке болашақ мынау террористтерді рухани террористтерді дін масқаптан шығып жатыр мінекей. Өйткені барлық дін дегеннің өзі тек қана осы шариғатты ұстанып, намаз оқу деп соған байлап қойды. Бірақ онан биік қазақтың өзінің ата дәстүрі бар дегенді соған мына кедергі болып жатыр. Бір, екіншіден бұл жердегі тағы рухани бізге ең тежеуші күш болып жатқан кедергі болып жатқан біздің мына ақын жазушылар одағы болып жатыр. Жазушылар одағы халыққа рухани қазір ештеңе берген жоқ. Ол бұрынғыны бардың бәрін көшіріп жазып алды, көбейтті, бас басына ақын болып кетті және бәрі шетінен мына индеистер сияқты мынау Чинганчук большой змей дейді ғой, краснокожий деген сол сияқты қазір ақберен елгезек, бейбіт сарыбай бүкіл ана атты қысқарту, мына қара нәсілге жалғану, яғни дусан деген жынға жалғану бүкіл осы мына неде жазушылар одағында тұр да. Бұндай жағдайда олар енді Құдайға қарсылық қой. Алла тағала қазақ халқына түсірді, үкім түсірді. Сендер оп епті тастамайсыңдар, аға ұлт боласыңдар, орыстар келіп, сендерге қашып, орыстар келіп, қазақ қайналады деген үкім түсті. Яғни біз осы епті тартып, біз тартылу күші ғой, орыстарды біз қазақ қайналдырамыз деп айналған кезде. Осы қазақ ұлтына қызмет жасайтын болады деген, дінді қазақ арқылы исламға кіреді дегенді біз керінше соны жазушылар одағы ашықтан ашық қарсы халық соған азғырып жатыр. Оған қаншама жаза түсіп жатыр. Оғанлардың біреуінің қыз өліп жатыр, біреуінің ұл өліп жатыр, бірақ сонда да бұны олар түсініп жатқан жоқ. Неген? Бұл деген үшіншіден мына қазіргі біздің ақпараттық жүйе, мынау тұрған телевидение,
біздің барлық осы беріліп жатқан әсіресе мынау сайттардың бетінде бұлардың бәрі сол тағы ата дәстүріне қазір мына құдайдың хикметіне қарсы күресіп жатыр бұларды. Ашықтан ашық бұлар несі елдің назарын елді бақытсызға сол осындайда жол іздейді ғой. Ол қайдан іздейді? Мына жазушылардан іздейді. Олар бізге жол көрсете ме? Барып мына масхабшылардан іздейді бардың. Бар осы мына көгілдір терезен қарғотқардан іздейді. Осылар біз енді олар да Алла тағал бұларды енді бекерден бекер осы елді басқаруға ақыл айтып отырған жоқ қой деп. Сосын мына сайттардың бетіңіз олардың бәрі айнып жатқанда сендер не біз мына ел билікті ауыстырамыз да содан кейін кәрім кәрамат болып кетеміз. Бақыт содан боламыз деп отыр. Енді көрдің ба бұның өзі білік қой. Мына біз терроризм дегенді қолдан жасап жатырмыз қазір. Біздің терроризм бұл не? Ол біз бір қазақ бірін-бірін ұғымы. Қазір үш қазақты алсаң, үш қазақ бірін-бірін үш түрлі түсінеді. Бірін-бірін ұғына алмайды. Осы дәрежеге келдік. Сонымен бірге енді бұған Құдайдың да үкімі жобасы бар. Құдайдың үкімі осы біз қазір қабылдадық. Мына ел билікке иманды басшы келеді. Құдайдың үкімі сол. Соған сендер дайындалыңдар деді. Сендер қаласаңдар да, қаламасаңдар да, Құдай осыны алып. Екі жол бар. Бірі біз халық қалауымызбенен сабырлық сақтап, бірлігімізді сақтап, біз ар-ұятымызды өзімізді түзеу арқылы оны бірте-бірте ел биліктің ішінен бірін-бірін сынап, бірін-бірін жою арқылы осындай қайта сайлау болады, қайттан ел билік өздері таңдалады ішінен шығады. Болу керек. Бұл ешқандай бір соғыссыз да, қан төгіссіз да біз бір рухани эволюция тұрғысында келуіміз керек еді. Бірақ оны жасалып жатқан жоқ. Тоқаевтың өзі тек қазір дүние жағына кетіп қалды, болды. А рухани туралы қазір бір әңгіме айтып жатқан жоқ. Ар, ұят, біз дініміз дұрыстау, дәстүріміз келу, біздің ақпараттық жүйеміз дұрыстау, оның бәрін қайта керінше сол бұрынғы назарып салтқан ізіменен сырттан адамдар шақырып алып, мақтану, біз дінді өйтейін деп жатырмыз, ананы бүйтейін деп жатырмыз, өтірік әңгімелер болып жатырды. Бұған байланысты енді сынақ қалай түседі? Біз Нұрсұлтан да Алла тағала оған халықтың осы иман келуіне қарай оған иман беріп Нұрсұлтанды біз рухани көшбасшы қылып сайлауымыз керек еді. Өйткені әлем бізді Нұрсұлтан арқылы таныпты. Яғни мейлі ол кәдімгі толық деңгейді айтпағанмен де ар-ұят айтып өзінің ата дәстүрімізді біздің рухани құндылықтарды сауға сол ең болмаса сол қаражат жағын бастырып көшбасшылықта тұрып отыру керек еді. Сонда біз әлемге біз өзіміздің рухани қазақтың ұлттық құндылығын көрсетуге біз тұрар едік. Ол болмайтын жағдай. Осындай оған болдырмайтын себебі халық өзі болдырмайды. Осындай жағдайда бізге аяқ астынан Нұрсұлтан жоғалып кетті. Германияға кетті деді. Анау кетті. Сосын біз енді оған енді неміз бар енді сұрап Құдайдан. Құдайдан хабар келді. Сөйтіп отқан зікірде. Хабар келгенде осындай Нұрсұлтанның жүрегі тоқтады деп. Тоқтады деп. Сосын мен 20-ші шілде күні келді. Кешегі осы жұма күнгі осы сенбі күнгі несінде тоқтады түнде деп хабар келді. Мен сосын оны ойландым да жұртқа жарияладым. Халықтың ниетін тексерейін деп. Бұл қандай? Жүрек тоқтады деген бұл комдыйды адам да кейде 3 күн өліп жатып тұрып кетіп жатқандар бар. Немесе мынау қабірден қайттан қазып алып тұрып кетіп жатқандар бар. Құдай жанды алып кетеді. Жанды алып кетеді де ол өзіне бүкіл тағдырын көрсетеді жанға. Мінекей. Жан сөйтіп бар оны сотқа салады жанды. Сонда өзі істеген істеген қателіктерін көрсетеді. Оның тесіне сол жалбарынады. Сонан барын боп, соған әулі әмбилер, бүкіл пайғамбарлар тұрып, сол сотқа қасып, оған кешірім беріп, уақыт мерзім беретін болса, жанды қайттан келеді, қайттан адам тіріледі, ойлады. Бірақ басқа адам болып өмірге келеді. Міне. Өмір осындай көп қой, ойын өзгертеді. Осындай өлімнен өткеннен кейін бәрін тастап өзінше басқа адам өмір сүріп жатқандар бар ғой. Мұны осындай жағдайға мінекей Нұрсұлтанды осындай жағдайға келді деп мен солай түсіндім де халыққа жарияладым. Жарияладым соны көбісі енді шынында жақсы болып кетсе екен деген ниеттес болып жатыр. Бұл жақсы міне осылай болу керек. Өйткені Інжілде ескерткен қайзам сендер бір бірлерің кешірмесеңдер Алла сендерді кешіру емес. Біз өзіміздің күнәмізді Алладан кешірім сұрау үшін біз қандай жан өзіміз кешіріміз боламыз қандай жан. Бірақ көбісі қуанып жатыр. Көбісі. Өкінішке орай көбісі қуан. Сонда Нұрсұлтан кетіп қалса бәрі дүзеледі деп. Жоқ біз керінше біз мына ел биліктегі бір тағдырды бұздық. Яғни ол бұл жұқпалы сынықтан басқаның бәрі жығады. Келесі ел билеушіде оны дән міндетті түрде қайталайды. Анау тұрған қуат қой. Ол қуат енеді.
ол қайталатады міндетті түрде. Ол мүмкін кейінгі бір замандарда қайттан қайталануы мүмкін де осы жағдай. Өйткені сендерге бұл оқиғаларды алдар араларында айналдырамын деген Алланың уәдесі бар мінекей. Ол Нұрсұлтан оқиғасы қайттан қайталанады мінекей. Сондықтан бұндай жағдайда біз әр адамға мүмкіндік беру керек те, тәубе керек. Өзі егер де кешірім сұрап, егер де осыдан тәубеге келіп өтсе, мына Пирғауында Құранда тұр ғой. Пирғауын суға кетіп баратқан кезде тәубеге келген кешірім сұраған, бірақ оның кешірім қабылмады деп. Өлер алдында кешірім қабыл болса, керінше сол өзінің қателігін түзеу үшін сол соны қайттан жібереді. Біз өлгенге дейін мына жасаған күнәміз бар, ұрлығымыз бар, зинамыз бар, басқа түрлі нәрселеріміз бар, соны түсініп, шының оның қателігі екенін, оның сарылатынын біліп, біз соны кешірім жасап, тәубе келіп өмірден соны қалай түзелмей, түзеу, бәрін түзеу Құдайдың рұқсатынсыз ол бәрі мүмкін емес қой. Біз түзелмей, өкінішпен өмірден өткен кезінде адам өмірден жылап өту керек. Біз сол жылам неге? Біз сол өзіміздің осы қателіктерімізді алдына шыға деп сол өкінішпен тәубе келіп өткенде сол сенің қателіктеріңді түзеуге қарама қарсы жағдайда Алладан қуат алып сен өмірге қайтадан келесің. Өз ұрпағыңа келесің ба? Өз еліңе келесің ба? Оның бәрі Құдайдың ісі. Міне осындай енді сонан кейін тағы да енді осындай жағдай болғаннан кейін мен енді тапсырма бердім зікірде. Ал енді сұраңдар сен араларыңды. Біздің елбасының жағдайы не болады екен мұң деп. Сонан аққоларға барды. Енді сұңқарлар қазір өкініш көрей бізде мына еркектер өте төмен келе жатыр. Бұл жерде нақты ақпарат алатын, бұндай ақпараттыға ене алатын еркектер болу керек. Өйткені еркектер қанша дегенмен оның еркектердің қашықтығы бар, қандай жерден оның еркектің қорғаны болады. Еркек жынмен байланысты ғой. Әйелдер жанмен байланысты. Әйелдерді міндетті түрде еркектер қорғап жүру керек. Еркектер сондықтан мына менімен бірге отырған әйелдердің ақпарат дұрыс алатын жерін ол менің ана Алла Тағаланың берген қорған арқылы күзет арқылы жүреді. Сондықтан мына еркек қазір қатысып жатыр, бірақ ондай толық мәлімет түсе алмай жатыр. Өйткені біздің еркектеріміз әлі оған жете алмай жатыр, ол әлсіз болып жатыр. Оның бәрі себебі бар, ол әйелдермен байланысты. Сонымен екі түрлі ақпарат келді. Бір ақпарат келді, бұна қазақ елінде бүкіл мына әскерлер батыс қарай кетіп барады деп. Ақ пен қараның арпалысы болып жатыр. Енді демек батыс жақта үлкен бір соғыс болып жатыр, майдан болып жатыр. Ақпараттық түрде. Сосын Нұрсұлтанды сол неден қаралып жатыр соттан, Нұрсұлтанды қайттан өмірге алып келіп, өзің қателігін түзетеді, мына осындай мүмкіндік беріледі деген. Берсе екен. Енді сол ақпарат түсті. Енді әркімнің біріне. Енді екінші ақпарат түсті. Нұрсұлтан дүниеден озды деп. Нұрсұлтан дүниеден озды. Бұны ел билік қазір жасырып, біраз уақыттан кейін хабарлайды. Хабарлағаннан кейін бәйбішесі Сара бұл біраз шындықтың бетін ашады. Сонымен үлкен арпалыс болады деп мінекей. Міне осыны енді оны біз неге Құдайдан келген ақпарат неге жасыруымыз керек? Бұл жерде қандай жағдайда болсын, ел билік күні бұрын мына Нұрсұлтанға да күні бұрын осы бізден ақпарат алып отырған кезде бұндай жағдайға түспеседі да. Келесі мысал қазір Тоқаевтың өзі осы аруақтардан ақпарат алып, соны електен өткізіп, ең болмаса соның 30% ғана орындаса, қазір мынандай арпалыс болмас еді. Сондықтан келесі министрінің бәрі айтты ғой, мен ақпарат сізге алып келіп тұрайын. Жер темата жолы. Мүмкіндік бар сонда деп. Ол дін министрі қазір министр Абадан болып жүрген. Ол ата жолын неге білмейді екен? Білмейді. Қазір отқан мына дін министрі, дін бөлімдерінің осылардың бәрі шариғатқа негізденіп қалған. Шариғат деген ол бұл кішкентай ғана ол діннің енгіді базары ғой. Ол қазір қазақтың ата дәстүрінің үстінде баяғыда сол қазақтың дәстүрінен шариғат қалыптасқан деген түсінбейді да. Қазақтың дәстүрінен нәр алған. Бірақ оның бәрін толық Мұхаммед пайғамбарымыз Алланың елшісі оның бәрін толық арабтарға үйретуге бас тартқан себебі ол бізден келді барды. Укаша сахаба апарды оны. Ерғоян сахаба болатын. Садуха сахаба арыстан бабалар апарды. Бізден барды. Бізде ол кең көлемде тұрған.